Сәлем, сәлем саған, осы біздің қалам. Сені ата-анаң шексіз армандаған. Қош келдің өмірге, кішкентай адам. Кіп-кішкентай. Ой, сәлем, мен болашақ әжетайым мен аташым. Мен сіздердің асыға күткен немерелеріңізбін. Анашым, сен әлемдегі ең әдемі анасың. Мен әкешімнің жүрегі өте нәзік екенін біліп қойдым. Әкешім мені күнде кешкісін ботақаным деп еркелетеді. Әлихан ағаммен және Перизат, аяулым тәтелеріммен, Айтуар, Дарын ағаларыммен ойнайтын күндер аз қалды. Әжетай, ата, маған көп тәттілер жинап қойыңыздаршы. Атам мен әжемнің қасына жатуға асығып жүрмін. Әкешім менің ұл болғанымды қалайды, ал анашым қыз болғанын қалайды. Егер ұл болсам, атаммен күнде ойын алаңына баратын едім. Қыз болса, әжемнің көмекшісі боламын. Әкешім сияқты қамқор, салмақты боламын. Анашыма көзім ұқсаса екен, әдемі көздері. Әкешім, анашым, ата, әже, нағашы ата, нағашы әжетайым, апатайларым мен ағатайларым, сіздермен көрісетін күнді қатты күтіп жүрмін. Сіздерге мол ризық, береке әкеле жатырмын, күтіңіздер. Айтпақшы, атымды кім деп қояды екенсіздер? Қызық. Сәлеммен, болашақ ата әжесінің немересі Ақтөре мен Оралсынның ұлы. Жаным, балам, тас лақтырма тағдырға, жарқырап жүр, көңіліңді қалдырма. Төр сенікі, төмендеуге хақың жоқ. Ел тұрғанда артыңда, мен тұрғанда алдыңда.